Ақтөбеде қазақ күресінен әлем чемпионаты өтті. Халықаралық додада спортшылар 8 салмақ дәрежесінде сынға түсті. Байрақты бәсекеге АҚШ, Украина, Грузия, Австрия, Норвегия, Эстония, Франция мен Германия сияқты 40-тан астам елден спортшы жиналған. Сайыстың алғашқы күні 55 келі салмақта бас жүлдені жерлесіміз Дәулет Ниетбаев иеленсе, екінші орын моңғолиялық Даваниям Букшулумға бұйырды. Үшінші орынды Өзбекстан елінен келген Икрам Абдреев еншіледі. ЮНЕСКО ұйымының қолдауына ие болған қазақ күресінің болашақта олимпиада ойындарының қатарынан табылуына барлық жағдай жасалған. Қазақ күресі қазір Азия елдері арасында кең таралып отырғандығы байқалады. Бүгінгі жарысқа 40-тан астам елдің спортшылары келгендігі де үлкен жетістік. Болашағы зор деп сеніммен айтуға болады. Дегенмен спорт федерациясы алдында үлкен жұмыс тұр. Халықаралық олимпиада комитетінің талаптары рет-ретімен жүзеге асса, олимпиадалық ойындар қатарына енуге барлық жағдай бар.